Қазақстан президенті жолдауында көрсетілген кешенді міндеттер экономиканың әлемдік өсімінің орта деңгейден жоғары қарқынын қамтамасыз етуге және 30 озық елдің қатарына қарай тұрақты түрде ілгерілеуге сеп болады. Бұл британиялық First баспа ұйымының өндіріс жөніндегі директоры Иман Дейлидің пайымы. Ол жолдаудағы 5 кешенді міндеттің бірі. Экономиканың жеделдетілген технологиялық жаңғыртылуына ерекше көңіл бөліп отыр. Дейли цифрлық технологиялар негізінде құрылатын жаңа индустрияландыруды өркендету арқылы мемлекеттің дамуына жол ашылатындығын айтады. Президент Назарбаевтың жолдауы Қазақстан жаңғыруының анық жоспары іспеттес. Ол әлемнің ең дамыған елдері қатарына ену жолындағы шынайы экономикалық және әлеуметтік қадамдар ұсынады. Цифрлық индустрияның дамуы, мысалы, барлық салаға серпін беріп, болашақта тұрақтылықты қамтамасыз етеді деп сенемін.